сәлеметсіздер ме оқушылар мен саманбетова жанар айболовна шығыс қазақстан облысы аякөз қаласы аякөз қалалық қазақ мектеп география пәні мұғалімімін бүгінгі біздің тоғызыншы сынып бойынша қарастыратын сабағымыздың тақырыбы географиялық нысандарды үдерістер мен құбылыстарды картадан көрсету тәсілдері оқу мақсаты маңызды географиялық нысандарды үдерістер мен құбылыстарды карталардан көрсету барысында сипаттайды осыған сәйкес сабақ мақсатымен бағалау критерийіміз маңызды географиялық нысандарды үдерістер мен құбылыстарды карталардан көрсетіп түсіндіреді картада көрсету барысында түсіндіре алады деп күтіледі картамен жұмыс барысында картографиялық бейнелеудің негізгі қасиеттерімен танысу өте маңызды олар масштаб градустық тор географиялық нысандар мен құбылыстарды бейнелеу тәсілі яғни сапалық фон ареалдар белгілер изосызықтар және тағы басқалар картамен жұмыс мынандай кезеңдер бойынша атқарылады бірінші кезең шартты белгілерді оқу белгілі бір нысандарды картадан көрсете алу екінші кезең түрлі әдістер негізінде нысандар мен аумақтардың сипатын яғни нысандарды план және картада сипаттау салыстыру себеп салдарлық байланысты анықтау үшінші кезең картографиялық материалды терең түсіну мен байланысты мысалы дүние жүзінің физикалық картасын қолдана отырып үнді мұхитының ауа массалары қазақстанға дейін жете алмайтынын және біздің елдің ауа райының оның ықпалы жоқ екенін дәлелдей алу картаны оқудың маңызды тәсілдерінің бірі географиялық нысандар мен құбылыстар сипаттамасын құрастыру географиялық нысандар мен құбылыстарды сипаттау барысында олардың типтік алгоритмін қолдану аса маңызды картаны сипаттауға кіріспес бұрын оның мазмұнынан қандай ақпарат алу қажет екенін білу керек мысалы тауларды сипаттап оны картадан көрсеткенде мынандай жоспар қолданылады бірінші таулар орналасқан материк бөлігі өздерің тұратын жерден қашықтығы екінші таулардың созылған бағыты үшіншісі ұзындығы төртінші ең биік нүктесі бесінші ең биік нүктесінің орналасуы алтыншы тау жоталары пішіндерінің ерекшеліктері жеті тау беткелерінің ерекшеліктері және сегізіншісі қарастырылып отырған таулардың түрі ал енді келесі тапсырманы орындайық қазақстанның физикалық картасын пайдаланып мына кестені толтырыңдар нысандар алтай қаратау көкшетау мұғалжар алатау таулары бейнелеу тәсілдері ең биік шыңы картадағы түсі ұзындығы және бағыты сіздерге көмек ретінде алтай тауы бойынша ақпарат беріліп отыр осыған қарап қалған тауларды картадан сипаттап жазыңдар тапсырманы орындау үшін келесі дескрипторлар берілген дескрипторлар нысандарды картадан табады картада бейнелену тәсілін анықтайды картада бейнеленген түсін анықтап жазады ұзындығы мен картада орналасқан созылу бағытын анықтап жазады нысанды картадан көрсете алады және картада түсіндіріп жаза алады рефлексия бұлтты кесек тәсілі сабақтағы өз жұмысыңа талдау жаса мыналардың ішінен бір сөйлемді таңдап алып соны аяқта мен бүгін түсіндім өзімді мақтан етемін ет мен жасай аламын мен үйрендім маған аса ұнағаны білу қызықты болды қиын болды менің орындағым келеді сабақ мені ойландырды бүгін мен жасай алдым үйге тапсырма қазақстан бойынша бірінші оңтүстік пен солтүстікте орналасқан екінші шығыс пен батыста орналасқан тауларды салыстырмалы сипаттап жазу назарларыңа рахмет